Biz en birinci bilim jüyesini retke keltirmemiz gerek. Bilim jüyesi bir izgilen bir ğılım kalıptaspay, eşkanday ekonomika jürmeydi. Ekonomika bolmay, öndiris tanımaydı. Öndiris tanımay, memleket tanımaydı. Aytuğan Mukhaşıp, kasipker, ekonomist. Қазақ ауыл шаруашылығы университеті мен болашақ бағдарламасы бойынша Германияның Штутгарт қаласында білім алған. Жылқы шаруашылығының экологиясы мен экономикасы тақырыбында зерттеу жүргізген. Экономика ғылымының докторы, Қымыз ғылыми зерттеу институтының директоры. Адамзат қателігі. Адамзаттың қазіргі қателігі енді ол Аллаһ Тағала о баста жаратқан нәрсесінен айырылып қалуы. Ne için biz yaratılığımızı unutup kaldık? Osu meselelerine baylanıp Allah Tağala'nın bizge deyince yaratkan köptegen dünyalarını kazırı karşı gelip jatırmızda. O ne nersi bizge körünbeytin nesiler köp çıkar, bırak bizim közümüzge körünetin kazırı tabiqat. Nege? Biz odan nar alamız, demese sonra kazbağaylıqtar alamız, sonra keregimizge yaratamız. Bırak anda kazbağaylıq alu degen, onun da bir zanglıqtarı var da alıngan yerde oran tolturu degen de. Biz misal alıp jatırmız, alıp jatırmız, bırak oran eşine seni toltırıp jatkan jokpız. Tabiqatı da jarayt, bir talın kessek, 10 tal egu kerek köbeyu üşin. Bırak biz kesudemiz oğan egip jatkan jokpız da. Biz işken jegen nerseniz taz emes, sebep bizde kunarlı jer kalmadı. Kunarsız jerde ösken nerseni biz kimyalık dünyalarımen jasaymız da, onun barlığı özümüzge özümüz. Қастандық жасап отырмыз да. Қастандық жасап отырмыз да. Бұл қателігі. Иә, ұлттың қателігі осы жерде ұлт болып бәлкім үй салмауында шығар. Енді оның іздей беретін болсақ мысалдар көп қой. Бірақ мен ойлаймын осы жердегі бір нәрсе, не нәрсе адамдардың білімге ұмтылмауы. Білім алған адамдардың көзқарастары бір жерден шығады. Олар кәткімде Алашорда болсын, үкімет құрды, соны маңайында топтасты, ақылды болды, білімді болды. А бірақ қазіргі кезде бізде бар ма сонда білімдік деңгейдегі азаматтар? Қазақтар ұлттық деңгейдегі мәселеге бірігіп әлі шыға алмайды. Енді көңілімізге келмесін, рулық деңгейде біз қалып қойғанбыз. Себебі қазір ақпарат бетінде қазақ ұлтына төніп тұрған қауіп, мысалы, ана Қытай мемлекеті қауіп, тағы айтсаңыз, адамдардың пікір жазуы немесе соны қолдау өте аз мөлшерде. Ал енді алыңызда бір руды, ойбай, наймандар нашар деп қалсыншы, бүкіл қазақтар өретілуге, ішінде кім? Наймандар. Яғни, мысалы да енді, керейлер енді бір руға қатысты айтпай, мен жалпы руға қатысам. Ұлтқа қатысты дүние айтқан кезде ешкім өретіле білмейді. Әңгіме айтып, пікір қосып, мәселен шешейік деген да. Ал енді руға қатысты айтқан кезде өретіле біледі. Бірақ ар жағына байыппен барып жатқан жоқ та. Сонда біз әлі ұлттық деңгейге жетпей қалып қойған сияқтымыз. Сонда мемлекет қазір ұлтқа қатысты нәрсе жасай алмай отыр. Ол дегеніміз не? Бірінші, ұлтқа қажет білім системасын құралдық па? Иә? Немесе ұлтты ұйыстыру үшін бір мемлекеттік идеология бар ма? Енді сіздер білесіз, Совет үкіметі идеологиясы керемет жүрді, Жазушылар одағы дейміз. Жазушыларымыз сол мемлекетті басқаруға қажетті мақалалар, әдебиеттер, басқа нәрселер жасап отырды уақытында. Сол арқылы адамдар тәрбиеледі. Неге мектепке келдік? Біз жаңағы октябрят болдық, пионер болдық, комсомол болдық. Сол өзіміздің деңгейімізге қарсы немесе біздің тәрбиемізге қарсы оқулықтарды, әдебиеттерді оқу арқылы біз сол коммунистік системаның дайын адамдар болдық та. Ал қазір біз сол Қазақстан мемлекетін жасайтын бір идеология бар ма? Идеология болу үшін біз біреуді үлгі тұтуымыз керек. Саясатта үлгі тұтатын адамымыз бар ма? Экономикада үлгі тұтатын адамымыз бар ма? Ғылымда үлгі тұтатын адамымыз бар ма? Яғни үлгі тұтатын адамдарымыз болмаса, қандай идеология қалыптасуы мүмкін да? А идеология болмаса, ұлт қайтып қалыптасады да? Не нәрсеге? Бұл жерде тіл бар ма? Дін бар ма? Тарих бар ма? Мәселе осыларда. Осы сұрақтардың барлығына ұлттық деңгейде жауап берілген болатын болса, онда ұлт қалыптасады деп ойлаймын да. Ал осы деңгейде жауап берілмей жатқаннан кейін біз әлі де толық қанды ұлт қалыптастыра алмай отырмыз. Толық қанды ұлт қалыптастыра алмай отырмыз. Біздің қателігіміз.
Şun aytkanda endi bizdin qatarımız jaŋa aytkan sıyaq aktivist boldıq, pioner boldıq, komsomol boldıq, partiyaga dayındap akegen. Kadipinde bir ideologiyadan çıkan adamlarımız da. Biz kele saldıq, kele saldıqta sonday ortağa tüstük. Sovet hükümeti tarqadı burunğu, Qazaqstan öz aldına qoydı. Biz bir komünizmde jasay almaytın, kapitalizmde jasay almaytın waqıtqa tüsüp qaldıq. Sütük de biz öz-özümüzü de joğaltıp aldık. Osı kezde kaptasa almadık. Osı kezde şıkkan komersantlarda biz biznesmenler dedik. Yani memleketin ekonomika damı üşün jaksı biznesmenlerini çıxarı gerek etti. So biznesmenlerde ülgetu gerek etti. Al biz komersantlarda ülgetu aldık. Şun aytkan kezde na ekonomikada katelik, əlik günge deyin de, bizdin oylauımız komersiyalık tırgıda gana. Al biz biznes tırgıda oylaytın bulatın bolsaq, biznes jasaymız. Al biz komersiyalık tırgıda oylağandan komersiya jasap oturmız. Mınan da eki söz var ya. Bäsekelestik bar, baktalastık bar. Baktalastık degen bul komersiyanın kağıdası. Sebebi sağan karşı bir uşqatın bolsa, sen ne onu joğaltuğun kerek, sosun keyin barıp öz aldıŋa monopolist bolasın. Ha biznesmen bolam deytin bolsaŋ, sen bäsekelestik izdeuŋ kerek. Solarga baylanıştı sen özünün kateliklerinde düzüp, jaksılıktarga jetuge umtıluŋ kerek. Yani biznesin kağıdasında özüne jau emes, özüne dost izdeydi, özüne bäseke izdeydi. Sol arkalı öz-özün kötörüdi. Al endi ekonomikada jaŋa aytıp atırmız goy. Naqta ekonomikalık sektor anıktalmadı Kazakstan'da. Biz mınaylı el bolduk. Ya? Ne mınaylı öndep jartpadık. Kazakstan boyunca 3 mınay öndeu zavodu var dedik de. Bırak 3 mınay öndeu zavodu aynaldırgan 16 milyon Kazakstan'dık benzinmen älim güne kamtamasız ete almaydı. Неге бензиннен қалған қалдықтан жасалынатын солярка, дизтопливо бензині қымбат. Яғни оны біз өзіміз өңдемейміз деген сөз да. Значит, бұл секторда біз дұрыс алмағанбыз. Мұнайды өзіміз өңдеп, ең аяғына дейін жеткізбесек, мұнайдан енді 100-ден аса 200-ге таяу зат шығаруға болады. Бірақ біз бензинмен ең оңай шығарылатын солярканы жасай алмай отырмыз да. Ол жаңа экономиканы дұрыс таңдамауда. Біз үлкен жеріміз, үлкен агро секторымыз дейміз, Совет үкіметінде солай болған, тарихи нәрсе да. Осы нәрсені сақтап қала алдық па? Біз 91 жылы бізде қаншама жер көлемінде егін егілді, немесе қаншалықты мал бар. А осы кезде қалай барып, қалай біз осыны азайтып алдық? Халық саны азайған жоқ қой. Басқа да бір себептермен да. Осының бәрі айналып келген кезде біз экономикалық бағытты дұрыс таңдамағанымыз көрсетеді. Не біз ауыр машина завод саласында жоқпыз, не жеңіл өнеркәсіпте жоқпыз, не ауыл шаруашылығында жоқпыз да. Сонда мен барлығымен айналысам деген ол мүмкін емес. Адамның қабілеті де шектеулі ғой. Яғни маманданған жоқпыз. Қазір кім-кімнен сұрасаңыз, менің әке-шешем мал баққан, әке-шешем қой баққан деп айтады. Бірақ сұрасаңыз, жаңа алдындағы қорасындағы 10 қойы мен 5 сиырды әлі күнге дейін жетілдіріп алған жоқ. Неге? Мысалы, қарапайым тілден салыстырмалы көреміз ғой. Бізге жақын қырғыз мемлекеті, мен ол жерде жиі боламын. Соларға қарасаңыз, олардың базарға түскен малдарының ішінде алмауға келмейтін мал жоқ, бәрі алуға келеді. Неге? Біріншіден семіз, екіншіден толық, күйі, сапасы бар. Ал енді Қазақстанда шынымен мал саны өте көп бізде, бірақ сапалысы жоқ та. Мың жалқы айдап отырған адамдарды білем, бір жабағы сойып ала алмай отыр да. 10 мыңдап қой ұстап отыр, бір қоз соя алмайды. Не? Біз санға кеткеміз, сапада жоқпыз. Осылардың барлығы экономиканы алдыға жылжыту емес, кері шегіндіруге әкеледі да. Одан кейін біз ойлаймыз, базардан барып 5 теңгеге бір нәрсе сатып алып, соны 10 теңгеге сатқаннан бай болып кетеміз деп. Немесе бизнесмен боламыз деп ше. Жоқ, алып сату деген ол бизнестің қағидасы емес, алып сату ол коммерцияның жұмысы. Бизнес деген өзіңде қолындағы бір сиыр болса, соның өнімін өңдеп, сол өнімді базарға салып, содан пайда тауып, немесе оны әрі қарай басқа біреулерге өзіңнен арттырып, өзгелерге жеткізу, бұл бизнестің қағидасы да. Жасайым деген адам жолын табады. Жасай алмайтын адам сылтау іздейді. Енді 30 жыл бойы жақсы біз мемлекетті жамандай беретін болатын болсақ, ауылға кеп ол сен сиырыңның тұқымын асылдандырма, немесе жақсы сиырыңды қалдыр да жаман сиырыңды жоғалт та жақсы сиырыңды қалдыр деп үкімет бізге айтып отырған жоқ қой. Қорадағы малымызға ие өзіміз. Біз сол өзімізге ие нәрсенің өзін дұрыс басқара алмағаннан кейін белгілі бір жетістіктерге жете алмай отырмыз. Біз енді шын айтқан кезде машина жасаймыз, компьютер жасаймыз, самолет жасаймыз деп шын айтқан кезде
нені арманды өте бейге алдық, бәлкім олда жақсы шығар, бірақ біз бұның еш нәрсесін жасай алған жоқпыз. Ешкімге жасырын емес. Біз жылына мысалы жоқ деген кезде әр облыс бір заводтан ашты дегеннің өзінде 30 жылда қанша завод ашылды? 450-ге таяу завод ашылу керек. А бірақ та біз өз шұлығымызды жасап отырмыз ба? Нәскемізді, басқа киімімізді жасап отырған жоқпыз. Біз басқа техниканы айтпайық. Сол кезде біз түсінуіміз керек еді, бізде не жетіспейді? Бізде кадр жетіспейді. Ия, мемлекетте ақша бар енді, мұнайды саттық, ақша болды, ұлттық қордан әкелдік, банктер арқылы ақшаны салдық, техникаларды әкелдік, қойдық, сол заводтар неге жүрмеді? Өйткені маман жоқ. Біз балаларымызды бәрін жоғары оқу орнынға бердік, бәріміз экономист болдық, заңгер болдық, тағы да басқа мамандықтарды алдық. А бірақ нақты өндіріске керек мамандықтарды біз оқыған жоқпыз. Сол мамандардың жетіспеушілігінен қазіргі күннің өзінде өндірісте жабылып отыр. Мысалы, кәсіптің бір шетімен мен өзімді айналсам, маған не нәрсе қиын? Ақша табу қиын емес, техника сатып алу қиын емес. Осы саладағы мамандарды дайындап, немесе сол жерде тұрақты жұмыс орнында қалдыру қиын. Бұл не нәрсені береді? Біздің білім системамыздың өзінің әлі күнге дейін жүйеленбегендігі. Мемлекет өтірік мамандықтарды тастап отыр, соған қаншама қаражат бөліп отыр, олардың ешқайсын жұмыспен қамтамасыз етіп отырған жоқ. Мысалы, университеттердің барлығын алыңыз, иә, қаншама мамандықтары бар. Бірақ солардың бәрін бітіргенде жұмысқа тұрды дейді. Жұмысқа тұрмаса, значит, келесі жылы ол мамандықты оқытудың қажеті жоқ қой. А бірақ та олар ешқайсысы жұмысқа тұрған жоқ, өйткені жұмыс орны жоқ, өтірік справкамен. Сонда біз кімді алдап отырмыз? Иә? Ұлтымыздың болашағымызды жасап отырған жоқпыз. Шын айтқан кезде бізде де кейбір үйлердің ішінде жылу жасалынбаған. А финдардың қаладағы жерлер суық қой. Көшелеріне дейін жылу жасалып тастағанда, кім үшін? Халық үшін, ұлт үшін жұмыс жасап жатыр да. Біз тек өз қалтамыз үшін ғана жұмыс жасап жатырмыз. Билікке келді, қызметке келді, ешқайсында ұлтқа қатысты бір шаруаны атқарайын. Мына ұлттың экономикасын көтерсін, мына ұлттың жаңа сауатын көтерсін, ұлттың денсаулығын көтерсін деген бірде бір жоба жоқ. Яғни стратегиялық жоба болмаса, мемлекет қайда дамиды? Ол күнде ғана дамиды. Біз стратегия арқылы дамуымыз керек. Біз бағыт алдық. Ғылымда, қай салаға, ауыл шаруашылық саласына, жақсы, онда ауыл шаруашылық университеттерін қаржыландырып, сол жерге мамандарды әкелейік. Сол кезде ғана біз маман болғаннан кейін, білім болғаннан кейін, технология болғаннан кейін ғана сол саланы дамытамыз. Ал біз жан жаққа кеттік те шығарған еш нәрсеміз жоқ. Алған біліміміз де солай. Біз физикадан да, химиядан да, биологиядан да, тарихтан да бәрінен білеміз, бірақ нақты еш нәрсе білмейміз. Сондықтан бізде маман шықпайды. Бізде де барлығы диплом алды, бірақ білім алған жоқ. Ең үлкен біздің ұлттың да, бәлкі мемлекеттің де қателігі осы шығар да. Бізде де мамандар болмай, өндіріс ашылмайды. Өндіріс ашылмай, экономика көтерілмейді. Экономика көтерілмей, мемлекет дамымайды. Енді не деп сұраса, мен айтарым, бірінші білімді жолға қою керек, әрине денсаулықты жолға қою керек. Егер сіз білімсіз болсаңыз, денсаулықсыз болсаңыз, ешқандай мемлекет жасай алмайсыз. Білімсіз болсаңыз, денсаулықсыз болсаңыз, ешқандай мемлекет жасай алмайсыз. Бұлардың барлығы халыққа қызмет көрсету саласын бизнес деп ойлайды. Халыққа қызмет көрсету саласы ол бизнес емес. Сіздің тамақтану орнын ашу, сіздің киіміңізді жаңағы тігіп беретін, шаштараз ашу деген ол негізі бизнесқа жатпайды. Бұл халыққа қызмет көрсету саласына жатады. Неге? Өйткені себебі адам өзіне ғана пайда келтіретін шығар, жалпы халыққа пайда жоқ. Одан да өйткені халық қызметін ғана өтейтін жерлер бұл. А бизнес дегеніміз не? Ол кәсіптің өндіріс. Халықтың күнделікті қажетін атқару керек. Сіз мысалы нан пісіресеңіз, наубайхана ашсаңыз, иә, бұл бизнесқа жатады. Себебі халықты қамтамасыз етесіз да. Бір адамды байытпайсыз. Бұл жаңағы бизнес, бизнес деп қарамайтын себебім, бұл бір адамды ғана байытады. Жаңағы тамақ ішсеңіз де соның қожайыны, немесе тағы да басқа нәрсе іште. Көбінесе бұлардың барлығы күнделікті ғана табыс, бір реткі ғана табыс тауып, сонымен үлкен болғысы келеді, иә. Адамдар жаңа көріп отырсыз, бизнесқа бар десеңіз, ал бизнестің басқа салаларына өте мықты жобалар ұсынылған сол кезде. Сол жұмыс жобалардың барлығы тексеруден өтпей қалған. Бұл жерден біз нені көреміз? Бұл жерде тағы да бір қателік. Экспорттарымыздың жаңағы қаншама енді жобалар келіп түсті ғой. Соларды анықтайтын экспорттардың өзінің экономикалық, оның ішінде бизнес ойларының жоқтығы.
Неге? Коммерция деген бүгін 5 теңгеге алған нәрсеңді 10 теңгеге саттың, 100 теңгеге саттың, сол арқылы тез баю. Бірақ тез баюдың да тез құлауы бар. Ол тұрақты нәрсе емес. А бизнес дегеніміз тұрақты баю. Жай-жайдан көтеріліп та. Сонда бизнес деген жоқ дегенде 20-30 жылға жоспарланады. Бәлкім одан да көп болады. Себебі атақты компаниялардың тарихын қарасаңыз, атасынан баласына сүйтіп қала береді. Ал бізде қалай? Өзі ғана жасайды. Оның өзі 1 жыл, 2 жыл жасауы мүмкін, одан кейін жоқ. Бүгін айтады, ойбай, мына салада көп түсіп атыр, мен автомойкамен машина жасаймын дейді. Сосын айтады, бұл саланың несі аздау екен, мен ресторан ашам деп ше. Яғни бұл бизнес емес. Ол өйткені оның жан-жағын қараған жоқ, зерттеген жоқ. А бизнестің дамуы, оның артында не тұр? Тағы да ғылым тұр. Мысал қалып қарайық, неміс Мерседесін шығарады. Неше ғасыр тарихы бар да? Мерседес, әлі күнге дейін Мерседес. Неге? Өйткен себебі оның артында ғылымы тұр, оның жылда бір өзгерісін әкеледі. Адамзаттың сұрауына байланысты. Техниканың түрлерін өзгертіп отырады деген сияқты да, олардың бәрі ғылымға сүйенеді. Ал біздің жасап атқан бүгінгі бизнесіміздің қайсы ғылымға сүйеніп отыр да? Мысалы, сіздің ресторанаңыз қазақтың тойын тойлау үшін ғана керек. Оған барып мен орыс той тойлайды, неміс той тойлайды деп айта алмаймын. Әрде сол қазақтың тойының көп екенін білгеннен кейін басқа ұлттың өкілдері салып отыр сол ресторандарды. Біз соларға күнде ақша апарып беріп отырмыз да. Қазақстанда ақша бар. Неге? Бұлар сондай тұрақты салаға ақша салмайды. Салмады емес, бұлар салып көрді. Ақтамады. Неге ақтамады? Кішігірім өндіріс жасаса жаңа наубайхана. Нан ашытатын адамымыз жоқ. Жаңағындай. Нанды пісіретін, немесе оның түр-түрін жасайтын маман жоқ. Яғни біз оны оқытпағанбыз, наубайхана оқытпағанбыз. Себебі бұл орта білім саласында оқытылады ғой былай. Кішігірім мамандықтардың барлығы. Сонда бұрынғы біздің училище, техникум дегендеріміздің барлығы атауы колледжге өтіп кеткеннен кейін бұндай мамандықтар жоқ болып қалды. Соған байланысты колледжде тағы да не нәрсе көтті? Мына сол күнде заң колледждегі маман, университетте не мамандық бар, колледжде сол мамандық бар. Оның айырмашылығы жоқ, просто оның жаңа 3 жыл оқыды, мынау 5 жыл оқыды деген болмаса, сол мамандарды ғана дайындап жатыр. А бізге керегі орта қолды мамандар. Мысалы, шетелге мен жақсы Германиямен салыстыра беремін, өткен себебі мен өйтіп оқыдым ғой, көрдім. Германияда мектепке барған 100 баланың 10-ы ғана 11-ші класс бітіріп шығады. 90-ы жалпы 11-ші класс бітірмейді. 9-ші класстан кейін өз мамандықтарын алуға кетеді. Осы жерде тағы бір нәрсе бар. Неге дейсіз ғой? Мысалы, ол мемлекетте қойылған күнделікті жалақының мөлшері бар. Мысалға, қазіргі күнге айтатын болсақ, 100 доллар. Сіз пол жусаңыз да сол 100 долларды аласыз. Сіз киім тіксеңіз де 100 долларды аласыз. Машина жасау заводына барсаңыз да 100 долларды аласыз. Яғни, баланың жас кезінен бастап өз-өзін шаршатпай белгілі бір мамандық таңдауға мүмкіндігі бар. Яғни ол күрішік болғысы келсе, өмір бойы күрішік бола беруі мүмкін, жүк тасушы да. Ол оған ұнайды, жүкті жинау ұнайды, қою ұнайды деген сияқты да. Ол басқасына басын қатырып, ана тарихты, немесе термехті, басқа нәрсені оқытып, басын ауыртпайды. Өзіне керек нәрсені таңдады, сол қызметін атқара береді. Біреу тігінді жақсы көретін болса, сол тігінге қатысты ғана оқып алады, өмір бойы сонымен өтеді да. Ал бізде де қалай, біз жаңа қос-қос дипломнан алып алдық, бітірдік, ешқандай мамандыққа дайын емес, сосын жұмыс жоқ дейміз да. Яғни мемлекетімізді жұмыссыздықпен толтырамыз. Ал шетелде осыған байланысты, жаңа Германияда қойып қойған мамандықтар бар. Тағы да біз неге экономист, немесе заңгер болуға ұмтыламыз, сол салада ақша көп, прокурор болсақ, сот болсақ деген сияқты түсінік бар. Мақсат мамандық алуда емес, мақсат көп ақша тауға ауысып кетті да. Ал мамандық деген не нәрсе? Мамандық деген өзің жақсы көретін мамандығың және содан жұмыс табасың, өзіңнің күнделікті мәселеңді мысалы күн көрісіңді жасайсың және сол жұмысыңнан ләззат аласың. Ал қазір сұраңызшы біздегі жұмыс істеп жатқан адамдан қайсы өз жұмысынан ләззат алады? Ешкім. Өйткені ол мемлекеттік жұмыста істеп жүрген адам болсын, жай жұмыста істеп жүрген адам болсын, жай ғана сұрақ қойсаң жұмысың ұнай ма, ұнамайды дейді. Енші неге жүрсің білмейді. Қан нәрсеге ауыссайшы десең, оған біраз енді қиналады шын айтқан кезде да. А сонда бұл нені береді? Біз жаңа ата-ананың өзінің қол жетпеген нәрсеге баласын жеткіземін дейді. Бірақ ол балада ол нәрсе бар ма, жоқ па, қарап атқан нәрсесі жоқ та. Осыған қатысты экономиканы оқи алмаған деп баланы экономикаға салады. А бұрын қалай болды мысалы? Біздің ата-анамызға байланысты біз мамандық таңдадық. Әке-шешеміз мұғалім болғанда мұғалімді таңдадық.
Әйтер, балалардың ішінде бұл не нәрсе береді? Бұл әке шеше сол мамандықты біледі. Мысалы, медицинаны бітірген медик болатын болса, сіз медицинада оқып жүрсеңіз, сізге бір нәрсені мынау дұрыс, мынау қате деп айта алады. Өйткені ол мамандығы ғой. Сол арқылы сіз оқуға келгеннің өзінде жартылай сол маманға дайынсыз. Қалғанын күнделікті жаңалығын оқу арқылы ала аласыз да, сіз әке шешеңізден де жақсы маман болуыңыз мүмкін да. А бізде де қазір қалай? Біз ауылда трактор айдаймыз, баламыз заңды бітірді да. O balamız dursa oku batırma, kata oku batırma bilmeyemiz. Ütkün sebebi biz onu düşünmeyemiz. Sonra balamızda bir gün gezde kişkeni özümüzde jakındatıp bersek, biz balamızda bir nesil aytalamız da. Sonra bulaş etkanda kala, bala kalağa vardı da öz özünü joğalttı. Ütkün ol üyünde, herkesinden körgün, üyde istegen nerselerin üniversitede kegin gezde isteye algan jok. Ütkün ol üyde gizden malga karagan, üyden baskı narsesine karagan narsesi özürde boğan jok. Ol baska mülde ortağa tüsü özün kayıttan dayındayım degende 4 yıldık içinde dayındalgan jok. Maman aretinde de. Erine onun praktikası bolu gürük, ol da jok. Tağı da bir katelik bizim üniversitelerde tulgalar, demesi mektepler jok. Kalay deyimiz oy. Biz okuganda bizim üniversitelerden rektorları akademikler et. Biz Бәленбай академик деп фамилиясын айтатымыз. Және анау, анау, анау соның шәкірті деп айтамыз. Қазір қайсы университеттің ректоры академик, немесе оны қанша дайындаған шәкірті бар? Яғни кім ректор болу керек? Ол ғылымда хабары бар адам, немесе ғылымға өзінің жолын салған адам болу керек та. Сонда ғылымда біздерде бет тұратын адамдар жоқ. Тұлғалар жоқ. И мектептер жоқ. А мектеп қалыптаспаса, я білеміз, біздің кезінде біз ана экономист мысалы Сахадиев мырзаны айтатымыз. Өзіміз аграрныйда оқығанда экономикасында. Одан кейін академиктер айт десе біз айтатымыз. Жоқ деген кезде, Жәнібек Әубәкіровтың әкесі Яхия Әубәкіров экономиканың негізі салған, ол кісінің қаншама шәкірттері болатын. Қайсы облысқа, қайсы жаққа барсаңыз да, я мен сол кісінің шәкірті едім деп айтатын. Олар бәлкім ғылым қорғамаған шығар. Бірақ та диплом қорғағанның өзіне мен соны шәкіртім деп мақтанып айтатын да, алған білімдерін сол жерге салатын. Ал қазір біз қайсы мұғалімді айтамыз? Кімді айтамыз? Кім мектеп қалыптастырды? Мектебі жоқ университет ол. Білмеймін мен. Егер мектебін қалыптастырмаса, ол өзін қалай ғалым атайды? Жарайды, мысалға салыстыра кетейік, Алаш ордасындағы жаңағы ағаларымыз айтамыз. Олар бір саланы қамтыған жоқ қой. Олардың еңбегінде ел жайында, жер жайында, тарих жайында, әдебиет жайында барлық салада қамтылып еңбектерін жазып кеткен. А қазір біз ғалым деген адамдарымыз ғалымның бір бөлшегін ғана қараған шығар. Енді шын айтсам, өзімді ғалыммын деп айтуға мен ұяламын. Басқа шаруаларды әрине меңгердік қой дегенмен де. Неге? Өйткені мен ғалыммын деп айтқан адамдардың өзінің тақырыбын білмейтінін көріп отырмыз да. Сонда енді басқа саланы мен айтпаймын, экономикада. Егер экономикада практиканы көрмеген мұғалім қандай сабақ беру мүмкін, қандай экономист дайындауы мүмкін? Мен көріп жүрмін университеттерде. Мұғалімдер бар, мысалы сұрасаңыз, доллардың курсы неге өседі, неге түседі десеңіз, қарапайым. Осының өзіне түсініктеме бере алмайды. Ал ондай мұғалімнен қандай шәкірт шығады? Қандай экономист шығады да? Қандай бизнесмен шығуы мүмкін? Ал бұрын қалай болды? Бұрын жоспарлы экономика болғаннан кейін экономикада сабақ беретін мұғалімдердің өзі өндірістермен қарым-қатынас болатын. Сол өндіріс тема беретін тақырып. Осы тақырыптың аясында бізге дипломдық жұмыс шығарып берсеңіз, баланы бізге жіберсеңіз, тәжірибесін өтіп, жаңа өзінің нәтижесін жазып диплом қорғаса деп. Қайсы университеттесін ешқандай ректордан да қорықпай мен айта аламын. Оларда 10 жыл бойы жазылып атқан дипломдық жұмыстың тақырыбы жылда атын ғана өзгертіп, затын қалдырып атқан тақырып. Бірде бір жаңалық жазған студент жоқ. Бірде бір жаңалық жасаған магистрант жоқ. Бірде бір жаңалық жасаған докторант жоқ. Егер ғылымымызда жаңалық болмаса, бізде қандай дамыған мемлекет болуы мүмкін да? Мемлекетті дамытатын ғылым. Ғылым өндірісті дамытады. Өндіріс дамығанда мемлекет дамиды да. А егер біз ғылымымызды реттеп алмай, дамыған мемлекет боламыз деген өте қиын. Сондықтан мемлекетіміздің өте үлкен қателігі білім саласының әлі күнге дейін нақтылап бағыт бағдарын қоя алмай отырғандығында. Біз көріп отырмыз ғой, иә? Білім беру жүйеміздің өте нашар екенін. Себебі біз жылда, мысалы, бірінші класқа барған балалардың кітабын жылда ауыстырамыз. Неге біздің өзіміз ұлттық әліпбиіміз жасамасқа, ұлттық математикамыз жасамасқа, ұлттық физикамыз жасамасқа да? Қалай дейсіз ғой? Енді оның бір
Kazakşaga aударuuda emes mesele, sonu misaldardı kazakılıkpen berude. Kazakılıkpen berude. Sebep ol üyde körüp jür kozu men koydu. Bırak sabaqqa kelgen kezde oğan şoşka men pilde oqıtsa o bala onu tüsünbeydi. Ütken sebep ol kozu men laqtı ıstap kördü. Pil men şoşkanı körgen jok koy. Sonun özü balanın logikasına kere eser etedi. Bir ädebiyette alpen jazu üşin kançama adam jumış jasau kerek. O gözde bala psikologiyasını biletin, tüstördü ayır alatın degen siyaqta. Al kaz bizim bir alpemizde bir adam jaza salat da. Baska sabahtarını men aytpay koyayım, matematikasını aytpay koyayım, ekonomikanı aytpay koyayım da. Bir adamın bir kitap jazuu degen öte katelik. Bir kitaptın özün bir neşe adam birigip jazuu kerek. Sebebi bizdin oyumuzda emes adamdar. Jalpı bizdin kaqidamızda oku kerek da. Al kazır men degen nerse kalıptasqanda ''Men ekonomika teoriyasını yazdım.'' Deydi. Yok, ekonomika teoriyasının negizini Marks yazıp etken. Biz tek soğan kerek misalda da alıp, tolıktırımız mümkün de. Barsanız, ekonomi teoriya misalı, ya? Azbi'da da var, ekonomi teoriya Kazgu'da da var, başka üniversitede. Bırak, eş kaysı bir-birine ıksamaydı. Sonda biz, Kazakstan'da kanda ekonomistler dayındaylarımız. Sol siyahtı da, mektepteki okuluktan bastap, barlık nerse dayındalı kerek, mektepte okup kelgen nersesin üniversitede jalgastıru kerek. Sol kezde bala özünün ıngayı tanıtkan nersesin tañdap alıp, ar jağınan ğılım jasauı mümkün. Işin aytkan kezde baz mektepte ana jaqtan bir, mına jaqtan bir alıp bergenden keyin balalardın mektepke degen mahabatı jok. Onun yani bilimge degen mahabatı jok. Bilimge degen mahabatı jok adamdan ğılım jasauı mümkün emes. Kazak ne dedi? Yerken tazı Türk alımas dedi. Bizden kazı ğılımda şimdi solay bop bitti. Biz kimin artında kim kele jatır, kim kimdi tanıydı, kim kimnin aytkan tilin aladı bılayış aytkan kezde. Burun mektepte en jaqsı oqqan balalar pedagogikaga tüsetin. Pedagogikada ikkene muallim bolu degen olar üçin keremet bolatın. Nege? Ikkene muallimdarın jağday jasalgan edi o kezdeşe. Muallimnin aytkan zañ edi. Al hazır biz ne istedik? Muğalimde en tümengi derecede tüsürüp aldık da ol, özümüzdün orpağımızı sauatsız oluğa keldik. Menin oyum ne boldı? Biznes jasau boldı. Ne deyim biznes jasayım degen nese boldı? Yani kımızdı bir öndiriske şıxaru kerek dep. Endi bir katelikim osı jerde belkim Germaniyaga barıp oqıp kelgenim şıxar. Неге иткен о жақтағы дамып кеткен мен системаны көрдім да, сол жақтағы инерция мен жүріп тура сол нәрсені Қазақстанға істей салам деп келдім. Бір қателігім осы шығар. Иткен ол жақта мен қалуыма қанша мүмкіндік жасалынды. Егер мен сол жақта бір 5 жыл немесе тағы да 10 жыл қалып, өзімді толық қалыптастырып немесе технологияны алып келуге қаражат жинап алып келсем, тағы жақсы болар ма деген ой болады да. Бірақ мен сол кезде сол нәрселерді бәрін қоя салып, қайтсам да Қазақстаннан осын жасап шығарам деген қателігім болды. Бірақ қателігім болды. Енді ол тағы да кейде ойласам, ол менің емес, қоғамдық екен. Өйткені біздің қоғам әлі оған дайын емес екен. Мамандарым жоқ екен. Өйткені мен ана жақтан ғылым жасап келдім, соны қазір мен айтсам, осыны бір бизнесмен қымыз шығарып кетеді, бір бизнесмен косметика жасайды, бір бизнесмен сабын жасайды. Осындай біз Германияның дамыған нәрселер сияқты дамып кетеміз. Мына ғылым жаңалықтарды ашып өндірістерге бере береді, өндірістер тез-тез дамиды. Осымен мемлекет дамиды деген ойда келгенмін. Бірақ өкінішке қарай мен осы жаққа келген кезде не істедім? Қымызды жасайтын технолог таппадым. Өйткені сүт өнімдерін білмейді екен. Көбі жасайтын шебер таппадым. Жақсы жасайтын да. Одан кейін келдім да, сол технология керек аспаптарды сатып алайын десем, Қазақстанда ол аспаптың ешқайсысы шықпайды екен, шыны бөтелкенің өзі шықпайды екен, оны басқа жақтан алу керек екен, оған жабатын қақпақты басқа жақтан алуымыз керек екен. Неге біздің жасаған заттарымыз қымбатқа шығады? Өйткені соған керекті, керек жарақтың барлығы біздің өзімізде шықпайды. Біз оның барлығын жеке-жеке басқа бір мемлекеттен тасимыз, сосын оның өзіндік құны қымбаттап кетеді. Сол үшін қазір біз сүт жасап базарға қойсақ та, орыстыкі, беларусьтікі арзан түседі. Өйткені сүт жасау үшін біздің қазір сүт заводтарымыз порошокты кімнен алып отыр? Беларусьтардан алып отыр. Қағазды кімнен алып отыр? Орыстардан алып отыр. Бірақ ұнтақты бір әкеледі. Ол транспортный шығын ба? Сыртқы қорабын бір әкеледі. Ол екі транспорттық шығын ба? Үшінші өзіндегі өнімді жасап шығарған кезде әрине Беларусьтан, орыстан жасап келгенде қымбат түседі. Сол үшін көбі өндіріс жасауға беттей алмай жатыр да.
Осы жердегі мәселе жаңа қателік. Сабақтарымыз содан сол нәрсені тоқтатпай арға істеу нәтижесіне жету екен. Соның арқасында басында шыны бөтіркеде қымызды жасап ек, енді оны кептірдік, одан жақсы қазір өнім шығарып атырмыз, оны нарыққа салдық, енді біздің сеніміз көбейді. Неге? Бұрын мен ыдысты Ресейден әкелетін, мен ыдысқа сұраныс бергеннен кейін бұрын сатып әкелетін адам соның өндірісін ашты. Себебі жалғыз мен емес, ол ыдысқа тағы да басқа біреулер сұраныс жасайды да. Одан қағазды шынымен біресе Түркиядан бастырып, біресе Қытайдан бастырып жүргенбіз. Қазақстанда қазір әдемі тура біз сұраған сапаға лайық қағаздарды әкеп басатын адам табылды да. Негізі бір өндірістің ашуы бірнесе өндірістің жұмыс істеуіне әсер етеді. Сондықтан менің айтарым, жаңағы менің қателігімді біреулер қайталамасын, дұрыс нәрсе қорықпай өндіріс жасасын. Кішігірім болсын. Сонда біздің ауылдың өзінде де, мысалы біз ана урбанизация дедік те, ауылда еш нәрсе жоқ, қалаға көшті, қалаға кеп байып кететіндей, немесе қалаға кеп білімді оқып кететіндей көреміз да. Біз керісінше осындай кішігірім өндірістерді ауылға жақындатуымыз керек. Сонда ауылдың өзінде де өсу пайда болады. Мысалы қарапайым бір қымыз жасайтын сияқты ауылға қойдық, біздің ауылда не өсім берді? Сол қымыз сияқты ашқанда біздің ауылда 200 жылқы болатын, 10 жылдан кейін 2,5 мың жылқыға жетті. Неге? Оның өніміне сұраныс басталғаннан кейін оның басы көбейді, оның тұқымы реттелді деген сияқты да. Одан кейін не істеді? Соған жақын жерде басқа нәрселер қалыптаса бастады, соған қажетті да. Сонда егер де біз жалғыз өзіміздің қара қамымызды ойламаймыз, ауылды, елді, ұлтты ойлаймыз дейтін болатын болсақ, біз осындай бизнестарды ауылда ашуға тырысуымыз керек. Ауылдағы адамдарды сосын кейін барып, мынандай мамандық болса, мен ауылда жұмыс істеуге мүмкіндік болады екен ғой деген сияқты, балалар далаға қашпайды, керісінше мамандық алып ауылға келеді. Сонда мамандықтарды кім сұраныс жасайды? Кәсіпкерлер сұраныс жасайды. Өйткені кәсіпкерлерге не мамандық керек? Сондықтан ана министрліктің тағы бір қателігі, білім министрлігі қандай мамандық керек екенін университеттен емес, кәсіпкерлерден сұрау керек. Сіз қандай кәсіп аштыңыз? Сіздің кәсібіңізде қайсы кәсіпкерлер жетіспейді? Сонда кәсіпкерлер сұраныс жасайтын болса, сол кезде барып біздерде дұрыс мамандықтардың жаңаруы пайда болады, немесе нақты қоғамға керек мамандықтар пайда болады. Қазіргі біздің қауіпіміз сол коммунистік системаның әптен жілігін шағып майын ішкен адамдар. Бұл кісілер коммунистің жілігін шағып майын ішкен адамдар біздің қоғамнан кетпей, бізде жаңа мемлекет құрылмайды. Мына қойды баға білмеген қуалап өлтіреді деген сөз бар қазақта. Сонда коммунистің нәрсесін алып кеп, ол кезде совет үкіметі неге құлады? Өйткен себебі барлығы ұрлады, жырғады, ішті жеді, тегін нәрсені алып та. Мынандай қоғамға келген кезде сол нәрселер қалған жоқ, бұлар ішіп жеуді бастады. Ішіп жеу құлқынын тойдыру ғана. Ертеңге не қалдырам, ұрпағыма не қалдырам, ұлтқа не қалдырам деген мүлде ой жоқ та. Құры ішіп жеу, тойдыру. Бұл адамдармен жаңа мемлекет жасау мүмкін емес. Мысалға Сингапурды келтірейік. Сингапур мемлекетін құрған кезде олар да сол коммунист системасынан шыққан еді ғой. Не істеді? Шетелден жаңағы экономист жалдады. Сол экономист жалдады, қателеспесем француз болу керек. Сол келді де жаңағы Сингапурды құрушы Юн деді, сол кісіге келді. Сол кісіге келгенде айтты, егер де сіз қаласаңыз үлкен жиын болып тұр ғой. Мен сізге бір нәрсе айтамын, егер сіз сол нәрсеге барсаңыз, мен қалып жұмыс істеуге дайынмын. Егер сіз оған бармасаңыз, мен жұмыс істей алмаймын. Бұл не нәрсе деп сұрақ қойғанда айтты. Бұрыннан жұмыс істеп келген жаңағы сол системаны тәрбиелеген адамдардың ешқайсысын қалдырмау деді да. Жаңа адамдар жұмысқа алу. Бәлкім оған кәсіби мамандар жоқ шығар, онда шетелден шақыртайық уақытша. Олар сәл-пәл дайындап берсін 5 жыл 10 жыл. Одан кейін барып біз өзіміз алып кетеміз деді. Сондай Сингапур не істеді? Басшысы айтты, жақсы онда маған ойлану уақыт бер деді. 3-4 күннің ішінде бәлкім бір жұмада ол ойланды да, әрине ол достарын, туыстарын, қатарларын қиюына тура келді. Не үшін қиды? Ұлт үшін қиды. Өйткен себебі олар бөлініп шыққан мемлекет өзін ұлт ретінде қалыптастыру керек болды да. Және басқалары да менің ойымша бұған келісті. Басқа халықта да. Сөйтті да, жаңадан мемлекет құрды, жасады, қазір ең дамыған мемлекеттердің бірі, иә? 10-15 жылдың ішінде сондай бір 15 мемлекеттің қатарына еніп кетті. Қазақстанда да осындай нәрсе болды. Мен болмады деп айтпаймын. Естеріңізде шығар, иә? 90 жылдардың орталық кездерінде жас кадрларды әкеп қойды. Енді Алтынбек ағамызды білеміз, Наманбаевтарды білеміз, Жандосовтарды білеміз, да? Осындай жас поколение келді. Олар кәдімгідей бір реформа жасады мемлекетке. Бірақ ол ұзаққа созылған жоқ. Қалай болды?
kaytadan burungu jumustan aylık pagandar bastarın beriktirip kaytadan solar jastarı joğaltıp öz orındarına kiyip oturup aldı. Sodan beri biz ne görüp kelatırmız? Eşkanda özgörüs görüp kelatkan jok biz. Solardan kateligin jılda kaytalap kele jatırmız. Eğer de bir jıl kate bolıp kele jıl sol özgörse belkin biz bunu dürüst dep aytar edik ta. Al endi karanız jılda bolıp atkan katelik mına kalanın köşesin jılda asfalttayt jılda bordür salat ta. Jılda aytılıp atır, elemeyt. Nege? Ütkeni kalanın jaksı boluğuna, orpağının jaksı boluğuna, ulttın jaksı boluğuna eñbek etip atkan adamlar jok.